Барша жанға сәлем, бұл Мейірбек арнасы. Бүгінгі видеомызда қалай модсыз самолет жасау керектігі үйрететін боламыз. Сендерге ұнайды деген ойдамын, так что лайктарыңды басып, арнаға жазылыңдар, жазылмаған болсаңыздар. Ал мен видеомды бастай берейін. Оны жасау үшін бізге жай ғана төрт-ақ зат керек болады. Яғни слизм блок, наблюдатель, жай поршень және легкий поршень керек болады. Өте керемет самолет жасауға болады осылармен. В общем, осы бейнедегідей қайталайсыңдар ғой. Осы мынау самолеттің арты және наблюдательді қоясыңдар осылай. Оның алдына жай поршеньді қоясыңдар и ортасына слизм блокты біріктіресіңдер. Міне, самолеттің арты дайын деуге болады. Енді осылай 4 блокқа санап қойып шығасыңдар да, слизм блокты ортасындағы 3 блокты алып тастайсыңдар. Одан кейін наблюдательді қойып, сосын легкий поршеньді қойсаңдар болады осы жерге. Одан кейін дайын қанатын жасасақ болды, самолет дайын болады. Міне, қараңдар, өте керемет. Екінші қанатын жасаймыз енді. Дәл осылай жасаңдар. В общем, оны ұшыру үшін былай алдындағы слизм блокты алып тастайсыңдар, все, осылай ұшады. Ал мен осымен видеомды аяқтаймын. Сендерге ұнады деген ойдамын. Ұнаса, міндетті түрде лайктарыңды басыңдар аямай и арнаға тіркеліңдер, тіркелмеген болсаңдар. Ал мен осымен видеоны аяқтайын. Келесі кездескенше сау болыңыздар.